Selamat sizlerime. Bugünkü taqırımız Arap tilde filosofiya jäne ondan keyin qayta örlüw dövrünün filosofiyası jäne jaŋa kezeŋ filosofiyalarda toxtalıp ketemiz. Endi osı filosofiyalardıŋ jaŋa erekşe jaqtarın, problemalar jönünde basty meseleler koyu jäne negizgi maqsatımız oquşulardıŋ jaŋa bilim beruw. Осы тақырыптарда дүниетанымдық жалпы дүниенің көрінісін қалай осы дәуірлердегі адамдар қабылдаған, осы замандағы ойшылдар қалай жаңағы білімге деген құштарлығы күшті болған, сол негізде балаларды тәрбиелеу, олардың мына қоршаған ортаға деген мәдениетін дамыту, осындай мәселелер мақсат басты мақсатта тұр. Енді бірінші араб тілді философияға тоқталып келетін болсаңыз, оның бірінші даму сатылары жөнінде әңгіме болады да, екінші негізгі бағыттары жөнінде әңгіме болады. Даму сатыларын айтып кететін болсаңыздар, ол осы философия орта ғасырлық схоластикалық философиямен параллельді қатар дамыды. Ол яғни 7-ші ғасырдан бастап мынау 9-ші ғасырға дейін бірінші сатысы, яғни ол араб тілді философияның пайда болып қалыптасуымен байланысты болды бұл кезең. Екінші кезең осы 9-дан бастап 15-ші ғасырға дейін кезең. Бұл кезде араб тілді философияның грек философиясымен айналысуы, яғни өткенде мен айтып кеткен болатын 529 жылы бүкіл Грециядағы философия мектептері жабылып, барлығы шығысқа көшірілді деген болатын. Өйткені олар көп құдайға сенгендіктен, батыс шығыс Рим империясы болып бөлінген болатын, шығыс Рим империясы ондағы христиан дінін қабылдағаннан кейін осы батыстағы көп дінге табынушылықты тоқтату үшін осы мектептердің бәрін жапқан болатын. Сөйтіп барлығы шығысқа көшіріліп, Сирия дейміз, Дамаск, Бұхара дейміз, Бағдат дейміз, Мысыр дейміз, сол жақтарда біздің аталарымыз арабтардың басшылығыменен осы грек философияларын өз тілдерін аударып сақтап қалған болатын. Өйткені арабтар мына солтүстік үндіден бастап Атлантика мұхитына дейінгі бүкіл жерлерді басып алып, бұрынғы Рим империясынан да үлкен жерлерге иелік етті сол кездерде. Міне сол кездерде бүкіл ойшыл ғалымдар, әртүрлі ұлттардың ғалымдары сол араб ойшылдар болып есептелді. Міне сол екінші кезең араб тілді философияның араб грек философиясына айналуымен байланысты болды. Енді олардың бір ерекшеліктері, арабтар тек қана дінмен ғана шұғылданып қойған жоқ, сонымен қатар ғылыммен де шұғылданды. Бірақ та схоластикамен қатар параллельді дамыды. Неге? Өйткені схоластиканың басты міндеті ол жаңағы Библияның догмаларын дәлелдеу болатын болса, араб тілді философияның басты мақсаты ол ислам догмаларын дәлелдеу. Сол себепті бұлар бір біріне ұқсастық жағы сол болды. Енді айырмашылығын алып қарасаңыздар, айырмашылығы схоластика ол тек қана дінді дәлелдеумен және философияны оның қызметшісі ретінде алып қарайтын болса, білімді екінші орынға, ал арабтар оны қатар алып жүрді. Яғни білімге де сонша үлкен маңыз берді. Соның ішінде анау шығыстың перипатетизм мешайын мектебін айтып кетуге болады. Аристотелизм дейміз, яғни серуендеу философиясын. Сол шығыс философтары өздері қабылдап, соны Аристотельдің жолын қуып, сол оқушыларға сондай Аристотель сияқты жаңа сабақ беруге тырысты. Міне сол екінші кезеңді айтып кететін болсаңыздар, осындай жаңағы арабтар, яғни жаратылыстану ғылымдарыменен, соның ішінде медицина дейміз, математика дейміз, философия дейміз, физика дейміз, алхимия дейміз, логика дейміз, гносеология дейміз, көптеген астрономия саласында, мысалы 10-шы ғасырларда сол арабтардың ғалымдары мына жердің дөңгелек екенін сол кезде дәлелдеген болатын, жақсы білесіздер. 14-ші ғасырда мынау Сицилия аралдарында тағы басқа жерлерде осы Еуропалардың карталарын сыза бастаған кездер ол басында кейін ғана қалыптасты. Сөйтіп арабтардың жаңағы осындай ерекше өздеріне тән осы философиялық жолы басталды. Енді мынау негізгі бағыттарына келетін болсаңыздар, оның негізгі бағыттары мынау үшке бөлінеді. Біреуі діни бағыттар болды, екінші жағы рационалдық бағыттар, үшінші мистикалық бағыт болып бөлінді жаңағы. Енді өкілдерін айтып келетін болсаңыздар, жаңағы мынау діни бағыттың өкілдері Әл-Газали, Ахмад Ханбал болатын болса, рационалды бағыттың өкілдері
сол Аль-Кинди, Аль-Фараби, Ибн Сина дейміз, Ибн Рушд, тағы басқалар. Ал енді мистикалық бағыттың өкілдері Аль-Маари, Аль-Араби дейміз, Хожа Ахмет Ясави, тағы басқалар. Суфизммен ұқсас болды мистика. Яғни адамның жаны өлмейтін деген туралы, оның Құдайдың жанымен түйісетін, яғни мынау жоғары рухтан пайда болғаны жөнінде, жеке жандардың сол жөнінде осындай ұғым, мистикалық ұғым пайда болды. Сонымен қатар бұларда мутахалимдер деген болды. Мутахалимдер олар сол Құранның догмаларын дәлелдеумен шұғылданды. Ал оларға қарсы жаңағы оппозициялық бағыт ол мутазилиттер деп аталды. Олар жаңағы адам әлемнің жаратылуын жоққа шығарды, жаңағы тағдырдың жаңа алдын алып жазылып қоюын жоққа шығарды. Ал адамның бостандығын, таңдауының бостандығы туралы осындай материалистік тұрғыдағы өздерінің ойларын айтқан болатын жаңағы. Мінекей соның ішінде жеке-жеке болса, рационалистерге тоқталып кететін болсаңыздар, вот Ибн Сина өзінің жаңағы атақты кітаптарында жаңағы сауықтыру кітабы дейміз, жаңағы білім кітабы дейміз, сосын жаңағы медицина каноны дейміз. Әсіресе оның медицина каноны осы мына батыс Еуропа дәрігерлерінің 6 ғасыр бойы, 600-100 жыл бойы үстел үстінде тұратын анықтама кітабы болды. Бұл өйткені 2000-ден астам жаңағы препараттар ойлап тапты. Галя мен Гиппократ не бар 700 тапқан болса, ол 2000-ден астам жаңағы осындай дәрі-дәрмекті ойлап тапты. Мінекей бұл өте сондай дарынды бала болды жас кезінен бастап. 10 жасында қари дәрежесіне жетті, яғни Құранды жатқа білді жаңағы. 5 жасында жаңағы оқуды бастады. Сонда жаңағы ол өзінің кейбір сөздерін де есіне алып кетеді. Мен мұғалімнен тек қана 5-6 сол мәселені үйрендім дейді. Қалғанын өзім жеке өзім игеріп, соны мұғаліме өзім үйреттім дейді жаңағы қалғандарын. Міне бұл атақты сол Ибн Сина, өзі мықты дәрігер. Осы әлі күнге дейін соның гректер Авиценна деп атап кеткен дәрі дәрмеген препараттарын осы күнге дейін біз пайдаланамыз. Мінекей осы кезде мынау 7-ші ғасырда Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям Мұхаммед пайғамбардың басшылығымен арабтар бүкіл жаңа солтүстік Атлантикадан бастап, үндіден бастап Атлантика теңізіне дейінгі жерлерді басып алды. 11-ші ғасырдың басында мынау Испанияның оңтүстігінде Кордова халифатын құрған болатын. Соның астанасы Тариф қаласы болды жаңағы. Олар бүкіл сауда саттықты соны бақылап тұрды жаңағы. Кеме сауда саттық мәселелерін бақылады. Одан кейін бүкіл Европаға осы оқу, өнер, білім, мәдениетті таратты деп айтсақ қателеспейміз. Мысалы мынау сандар, араб сандары дейміз, бірақ ол енді үндіден алған сандар, сол арабтар апарып соған таратқан болатын осы кезде жаңағы. Одан кейін жаңағы мынау арифметиканы сол кезде жаңағы аударылып, осы араб тіліне аударылып таратыла бастады. Оның негізін қалаған Әл-Хорезми мынау ненің парсылық ойшыл болатын, бірақ ол да сол араб ойшылы болып есептелді. Сол себепті міне әлі күнге дейін Еуропада мына алгоритми, алгебра, алгебра деген сөз шығады алгебрадан. Сол Әл-Хорезми алгоритми атымен. Одан кейін авари дейміз, адмирал дейміз, көптеген осы терминдер осы күнге дейін сол Еуропаның лексиконына кіріп сақталып қалды жаңағы. Тариф дейміз, тағы басқалар. Мен сөйтіп мұсылман, араб тілді мұсылман халқы осы неге Еуропада осы көбінесе осы ағартушылық мәселесімен шұғылданып жаңағы өздерінің үлкен нелерінің міндеттерін атқарып орта ғасырда мынау білім ғылымның дамуына өз үлестерін қосты деп айтсақ қателеспейміз. Соның ішінде Әл-Фараби атамыз айтып кететін болсаңыздар, сол Ибн Сина оқушы болған Әл-Фарабидің. Соның көзі тірісінде Әл-Фарабиға менің Әл-Муғалим Ас-Сани екінші мұғалім деген атау берген. Яғни бірінші мұғалім менің Аристотель, екінші Әл-Фараби деп жаңағы. Яғни олар Аристотельдің жаңағы Платонның еңбектеріне комментарий түсініктеме беріп, оны аударып, соны сақтап қалған осы арабтар болатын. Енді жақсы білесіздер, Платон мен Аристотельдің еңбектерін жаңағы схоластика өкілдері де пайдаланды. Мынау кімдер де мұсылман елінің өкілдері де осы екеуінің әдіс тәсілдерін қолданған болатын. Соның ішінде формал логика әдістерін, дедукция дейміз, индукция әдістерін осы Аристотельдің қолданды жаңағы, тағы басқа әдістерді қолданды. Мінекей арабтардың осы кіргізген жаңа ғылым білімге дінге кіргізген үлестері өте көп болды. Соның ішінде мынау ең бірінші перипатетизм негізін қалаған жаңағы, өйткені Аристотель перипатетизм дегеніміз бау бақшада соның ішінде оқушылардың өзінің ашқан лекейінде түргіп жүріп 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 деген сөз серуендеу философиясы деп айтады, сабақ берген екен. Олар да соған еліктеп жаңағы Мишайн мектебін осы ашқан болатын.
Солардың жаңағы негізін қалаған осы рационалистер, Әл-Фараби, Әл-Пекен Ибн Сина, сосын Әл-Кинди, Ибн Рушид, қос ақиқаты туралы Ибн Рушидтің өзге белгілі қос ақиқат, яғни философия мен дінді бөлу жөнінде, бірақ ол айтады, екеуі де шындық қайрет, сол себепті үшінші шындық жоқ деп айтып кеткен болатын. Ол екеуі жаңағы мәмілеге келіп, осындай мәселелерді жүргізу керек. Бірақ олар көбінесе енді материалистік бағытта болды дейміз, бірақ шын мәнінде түгел Құдайға сенген жоқ, сенді әрине ол. Құдайға сенді, бірақ дегенмен де осындай ғылыми жұмыстарды үлкен терең жүргізді. Соның ішінде мынау кімнің Аристотельдің ғылымды квалификациялау топқа бөлу мәселесі, ол кімнің Әл-Фарабидің де еңбектерінде кездеседі. Білімді жоғарғы білімдер, орта төменгі білімдер деп теориялық, практикалық деп бөледі бұл да. Кім сияқты, Аристотель сияқты. Бірақ Аристотель кезінде теориялық білімдерге бірінші орын берген жақсы білеміз. Себебі олар алғашқы себепті зерттейтін ғылымдар деп бірінші орынға қойған болады. Міне кімде Әл-Фараби де бірінші орынға сол метафизика және философияны қояды. Екінші орынға математиканы қояды. Содан кейін қалған ғылымдар. Осындай мәселелермен шұғылданды араб тарапы қатысты. Енді қайта өрлеу дәуірінің философиясына келетін болсаңыздар, бұл қайта өрлеу дәуірі ол 14-ші, 17-ші ғасырларды қамтиды. Жалпы хронологиясы негізгі сипаты бүгін жерде мынау феодалдық қатынастардың ыдырап капиталистік қатынастардың ене бастаған кезі, өзі атауының өзінде айтып тұр. Қайта өрлеу деген сөз анау көне грек философиясын қайта жандандыру, яғни қайта өрлеу ол жаңағы философиясы өзінің эстафетасын орта ғасырлардан алады. Орта ғасырлардан алғандықтан ол жерде бірізділік қалыптасты. Бірізділік болғанда орта ғасырлар діни сипатта болатын болса, қайта өрлеу философиясы ол зайырлы сипатта болды. Анау зиялы сипатта болды деп айтты. Вот. Ал бірақ та мынау антикті философия ол зиялы сипатта болған жоқ. Олардың жаңағы политеизмі, көк құдайға табынуы, антропоморфтық жаңағы құдайларды көзге елестетуі, оның бәрі дін емес болатын. Олар да жаңағы кішкене болса да ғылым дамыды, бірақ та сонша дамыған жоқ. Мынау қайта өрлеу кезеңінде білім ғылым өте алға басқан болатын оғымен салыстырғанда. Дегенмен де соларды қайтадан жаңғыртып, сапалы деңгейде қайта олар жаңа деңгейге көтерді деп айтсақ қателеспейміз. Дегенмен де мынау орта ғасыр мен қайта өрлеу дәуірінің байланысы болды. Оның байланысы неде? Мынау орта ғасыр, мынау қайта өрлеу дәуірінің гуманистердің атасы Ферран Франческо Петрарка айтады, адамның құндылығы оның сөзіменен ісінен байқалады дейді. Сөзіменен ісінен. Кім дұрыс сөйлесе, ол дұрыс әрекет жасай алады. Яғни орта ғасырларда адамдар жаңағы жоғарғы идеалға сөз арқылы жеткен болатын болса, адамның өзіндік санасын жаңағы мәтінді зерттеу арқылы жаңағы зерттеген болатын болса, бұл қайта өрлеу заманның ойшылдары соның негізінде адамдардың болмысын ашуға тырысты. Адамдар арасындағы қарым қатынастағы үйлесімділікті, гармонияны соны ашқысы келді. Сол себептен бұл кезде жаңағы Петрарканың айтқан сөзі дұрыс, кім дұрыс сөйлейді, сол дұрыс әрекет жасай алады. Неге сөз деген егер сұрақ туатын болса, кім жақсы сөйлейді, сол дұрыс әрекет жасай алады деген тұжырымға келеміз. Енді қайта өрлеу дәуірінде мынау орта ғасырларға қарағанда оның ерекшелігі сол, бұл кездерде енді адам анау Құдай емес, қоғаммен байланысты болды. Өйткені адамның құндылығы бірінші жаңағы жоғары деңгейге қойылды. Біз айтып кеттік, анау антикті әлемде мына сократтар мен софистер бірінші адамға бет бұрған болатын. Соның ішінде анау софистердің өкілі Протагор, аға жаңағы софист, не деп айтып еді, жаңағы бүкіл бар да жоқ та заттардың өлшемі адам. Адамның ойы, ақылы бір орында тұрмайды, ол дамиды, өзгереді деп айтқан болатын. Міне сол адамға қайта бет бұрыс басталды, адамның құндылығына бет бұрды алғаш рет осы қайта өрлеу кезеңінде. Бірінші орынға енді адам қойылды деп айтты жаңа. Сол себепті адам мынау екінші Құдай деңгейіне көтерілді, жаратушы деңгейіне көтерілді. Бүкіл қоғам салы өмірінің салаларын алып барсаңыздар, адам екінші жаратушыға айналды. Соның ішінде біз мынандай бағыттар дамыды. Гуманистік бағыт деп айтып кеттік жаңағы. Франческо Петрарка өкілдері, сосын Данте Алигьери деп айтамыз, Лоренцо Вала дейміз. Міне осы адамдар болды жаңағы. Олар жаңағы осы адамның жаңағы құндылықтарын жырлады өз өлеңдерінде. Онан кейін мынау неоплатонистік бағыт деген болды. Ол Платонның еңбектерін қайта қарап, оны қайта ары қарай жандандырып дамытуға атсалысқан
өкілдері болды. Онан кейін жаңағы НАТО философиялық бағыт болғаны бастауын сонау антиктік әлемнен алған болатын табиғаттың. Пантеизмді ары қарай дамытты. Онан кейін жаңағы реформистік бағыт болды. Олар жаңағы неменеге шіркеуге реформа жасау мәселелерін, оның өкілдері жаңағы Мартин Лютер Германияда болды. Екінші реформацияның өкілі ол Швейцарияда Жан Кальвин болды. Тағы да басқа Цвингли сияқты, Жан Кальвин сияқты, жаңағы Томас Мюнсер сияқты осында реформистер болды. Утопизм негізін қалаған адамдар болды. Ол Томас Мор, Аммазо Кампанелла, Сен-Симон, Оуэн деген Францияның утопист социалистері, жақсы білесіздер. Фурье, міне осылар, осы адамдар жаңағы тағы да басқа қандай бағыттар, жаңағы саяси бағыт. Саяси бағыттың өкілі мысалы Никола Макиавелли болды жаңағы. Ол жаңағы осы ненің биліктің табиғатын осы күнгідей жаңағы ашып берді. Қалай басқару керек адамдарды жаңағы, қандай басқару формасы болу керек. Монархиялық мысалы республикалық құрылыс туралы әңгіме айтты. Бірақ та жаңағы егер мынау діни басшылар адамдарды мемлекетке қарсы қоятын болса, мемлекеттің жаңағы мүддесіне нұқсан келтіретін болса, аморальді де құралдарды қолдануға болады деп айтқан болатын. Содан барып жаңағы мақсатты құралдар ақтайды деген осы макиавелизм деген осындай термин шығады. Бірақ енді шынына келгенде ол макиавелли ондай қатты адам болған жоқ, бірақ ол басқарудың жаңағы биліктің табиғатын айтып кетті. Осы қазіргідей, сол себепті біз осы саясаттардың негізін қалаушы деп айтамыз. Анасы утопист социалистерді қазіргі осы Қазақстанның әлеуметтік бағдарлама мемлекет болуының жаңағы негізін қалаған адамдар деп айтып кетсек, оны қателеспейміз. Сен-Симон сияқты жаңағы Томас Мор, Томмазо Кампанелла, олар айтты жаңағы міне қазір соның бір прототиптерінің біреуі біздің кооперативтік жаңағы қозғалыс, қазір елдерде жаңағы кооператив ашып жатыр. Адамдардың жаңағы бірдей еңбекке қатысуы, еңбектің нәтижесін бірдей бөлісуі, жеке меншіктің болмауы осыларды уағыздады бұлар жаңағы. Міне осындай осындай жаңағы бағыттардың өкілдері дамытып, соның ішінде Николай Кузанскийға тоқталып кететін болсаңыз, ол жаңағы мынау көбінесе натурфилософтың өкілі болды, бағыттың өкілі болды. Мынау егер де кезінде Гераклит мынау логос қарама қайшылықтардың күресі туралы заңын ашқан болатын болса, бұл кісі сол қарама қайшылықтардың түйісуі туралы соны дәлелдеді, түйісетіндігін дәлелдеді жаңағы. Оны жаңағы пантеистік тұрғыдан да дәлелдеді, адам мен әлемнің жаңағы құдай мен әлемнің бірлігі туралы, яғни микрокосм, макрокосм универсум қоршаған орта, одан кейін максималды косм ол құдай, міне осылар бәрі бір бірімен түйіседі. Ал енді ғылыми тұрғыдан ол мысалы шеңберге жанама жүргізсеңіз, сосын былай көзге қиялмен елестетсеңіз, үлкейе береді немесе кішірейе береді деп, онда жаңағы қисықсыздық пен тіксіздік екеуі қабысады, көлденең мен жаңағы қисықсыздық екеуі қабысады дейді. Сондай үш бұрышқа да солай бисектриса жүргізсеңіз, ол да сондай болады дейді жаңағы. Осыны дәлелдеп сөйтіп бүкіл жаңа еуропалық жаңағы диалектиканың атасы несіне дәрежесі алды жаңағы, статусын алды жаңағы, көрдіңіздер. Сөйтіп ол болашақ мынау немістің ғалымы Гегельдің жаңағы мынау диалектика заңдарын жүйеге келтіруіне алғышарт жасады. Ал бастауын соны Гераклиттен. Міне осыдан бірізділікті біз байқап тұрмыз жаңағы сапалы деңгейде. Осы натурфилософтар, бұрынғы натурфилософтар еңбектерін қайтадан жоғары деңгейге көтерген байқап отырмыз жаңағы. Сөйтіп қайта өрлеу ол мынау орта ғасыр менен жаңа кезеңдегі өтпелі кезең. Бұл кездегі зерттеу пәні айтып тұрмыз адам мен қоғам болды. Ал негізгі принципі ол антропоцентризм. Антропос адам, адамға жаңағы соның құндылықтарын ұстану, жоғары қою. Гуманизмнің өзі имандылық деген сөз жаңағы. Имандылық тұрғысынан қарау адамға жаңағы. Мінекей бұл ал енді идеясы гуманистік болды жаңа айтып тұрмыз. Орта ғасырға қарағанда әлдеқайда бір қадам алға басу және жаңа кезеңге көшудің алғышарты болып табылды осы қайта өрлеу кезең. Осындай осындай бағыттар болды. Ал енді жаңа кезеңге келіп тоқтап кететін болсаңыздар балалар, енді ғылым білім дамыды, енді жаңа кезеңнің зерттеу пәні ол адам мен табиғат болды. Енді адам бүкіл өзіне керек жарағын қайдан алады? Әрине табиғаттан алады. Сонда атақты мынау ағылшынның ойшылы Фрэнсис Бэкон айтқан сөзі бар: білім күш. Ол табиғатты зорлау емес, білім күш деген болады. Яғни ол неменеге меңзеді? Оны алдында осы жаңа кезеңде Иммануил Кант айтып кеткен болатын жаңа. Яғни мынау
өзінің императивті, сосын категориалды императивтерінде, гипотетикалық және категориялық императивтерінде. Мынау еркін әлемде жүрсең қалай өзіңді өзің ұстау керек, еркін емес әлем, яғни табиғатта жүрсең өзіңді қалай, яғни мына ғылымдардың, жаратылған ғылымдармен жарақтанып, яғни табиғатқа зиян келтірмеуің керек. Судында сұрауы бар. Егер де оның жаңағы артық потенциалын артық асып кетпей жаңағы қолдансаң, онда өзінің қалпына келу оның сондай несі бар, қабілеті бар табиғаттың деген сияқты. Сөйтіп енді осы ғылым білімді пайдаланып, қалай да табиғатты игеру мәселесі тұрды. Оны жаңағы зорлау емес, онымен жаңағы субъект мен субъект сияқты қарым-қатынас жасау мәселесі тұрды. Бұндағы басты мәселе не істеп, осы ғылымдардың бәрін жүйеге келтіретін методологиялық базасын жасау болды. Міне осы мәселелермен шұғылданған, бірінші осы методологиялық мәселемен шұғылданған Бекон мен Декарт осы жаңа кезеңнің ғалымдары болды. Рене Декарт және біріншісі Бекон болды. Бекон ол жаңағы мынау эмпиристік бағыттың өкілі болды. Ол айтты, бүкіл ғылым салаларында тәжірибені неғұрлым көп жинаса, соғұрлым біз жаңағы танымға көз жеткіземіз, мақсатымызға көз жеткіземіз деді. Ал Декарт керісінше болды, ол рационалист болды. Рация деген ақыл, ақыл ойға көбінесе нету керек, тәжірибе емес, сүйену керек деген мәселе болды. Енді Беконға айтып кететін болсаңыздар, жаңа Беконның таным әдістері үш көп өлді. Біреуі жаңағы өрмекшінің несі танымдық жолы дейді, ол енді ғылымға жанаспайды. Таным ғылымға өйткені ол көбінесе анау керек емес тәжірибелер алады да бәрін қосып өрмекшінің жаңағы несін тұтас өрмегі сияқты жасап қояды дейді. Ол ғылымға жақын емес дейді, дұрыс емес жол дейді. Ал екіншісі құмырсқаның жолы дейді. Құмырсқаның жолы бәрін ойдан шығарады дейді, ол да ғылымға жақын емес, оның қажеті жоқ дейді. Ал енді мынау араның жолы дейді, ол нағыз жол. Ол жаңағы тәжірибені де ғылымды да екеуін бірге қосып алатын жол, бұл дұрыс жол дейді. Сөйтіп ол айтады, мысалы мынау жылудың қайнар көзін табу үшін не істеу керек. Ол үш жаңағы кесте жасайды. Бірінші кестеге жылудың көзі бар нәрселерді қояды, екіншісіне жаңағы сондай нәрселерді қояды, жаңағы солардың тізімін, бірақ оның жылудың көзі жоқ. Үшінші деңгеймен жылуы бар нәрселерді қояды, сөйтіп ол қорытынды жасайды. Ол индуктивті әдіс дейді, жаңағы атайды өзінің әдісін. Яғни жекеден жалпыға қарай танымының дамуы. Значит, бірінші кестеге ол жаңағы күнді, қызып жатқан темірді, отты қояды, жаңағы міне ол жерде жылудың көзі бар дейді. Енді екінші кестеге ол жаңағы айды, фосфордың соны қояды, жаңағы онда да жаңағы жарық бар, бірақ жылудың көзі жоқ. Үшіншісіне жаңағы ағаш, тас, темірді қояды, онда көзге көрінбейді ештеңе, бірақ әртүрлі деңгейде жылудың көзі бар. Сөйтіп ол қорытынды жасайды, жаңағы анау жылудың көзі бар жерде қозғалыс бар дейді, жаңағы өмір бар, қозғалыс бар. Көзі жоқ жерде қозғалыс жоқ дейді, жаңағы сөйтіп жаңағы оны жаңағы неге қарсы қояды? Популистік жаңағы өрмекшінің жолына қарсы қояды. Популистік, популистер ол қалай айтқан, жаңағы бір аққу келсе екінші аққу келеді, үшінші аққу келеді, қорытынды жасайды. Аққудың бәрі жаңағы бірінші кестеге жылудың көзі бар нәрселерді тізімін қояды. Ол күн, ол жаңағы жанып жатқан от, ол қызып жатқан металл. Екінші кестеге сондай соған ұқсас заттардың жаңағы тізімін қояды. Ол күн, ол фосфор, бірақ олардың жарығы болғанмен де онда жаңағы жылудың көзі жоқ. Үшіншіге жаңағы деңгеймен жылудың көзі бар, бірақ көзге көрінбейтін нәрселердің тізімін қояды. Ол ағаш, тас, темір. Сөйтіп ол жаңағы қорытынды жасайды Бекон. Яғни анау жылудың көзі бар жерде қозғалыс бар дейді, жылудың көзі жоқ жерде қозғалыс жоқ дейді. Міне сөйтіп ол өз әдісін, осы әдісін анау бауырмен жорғалайтын құмырсқаның әдісіне қарсы қояды. Бауырмен жорғалайтын құмырсқаның әдісі, ол әдіс жаңағы егер де көзімізге бір аққу көрінсе, содан кейін екіншісі көрінсе, одан кейін үшіншісі көрінсе, біз сразу қорытынды жасаймыз ойдан, өзіміздің миымыздан шығарып аламыз да, ойымыздан жаңағы аққудың бәрі ақ екен ғой, ақ деп жаңағы қорытынды жасаймыз. Шынына келгенде тағы бір қара аққу пайда болса, бәрі жаңағы далаға кетеді, жаңағы айтқанымыз, соған қарсы қояды өзінің индуктивті методын. Бірақ та осы танымға кедергі жасайтын нәрселер бар дейді ол жаңағы. Ол идолдар дейді, жаңағы идол деген сөз жаңағы латын тілінен аударғанда ол өлі адамның көлеңкесі. Ол төрт идолды айтады, жаңағы біреуі жаңағы рулық идолдар дейді, біреуі үңгір идолдар дейді. Олар жаңағы ата тегінен келетін идолдар дейді, жаңағы яғни мынау жалпы
azamzattık medeniyetke baylanıstı jağı adamın özünün subyekti jeke basına baylanıstı katelikke orındıratın jağı tegenen beriletin idollar jağı kedergiler jağı al endi ekinşi üçinşi törtinşi idollar olar jağı tiyatr menen narıktın idollar deydi ol jüre bitetin idollar deydi jağı narık endi onu korşağın ortanın əsəri menen jağı dürüst söyleye almaysın jağı немесе басқаша жаман сөз айтасың деген сияқты. Ал енді ана театрдың идеалы ол жаңағы мына ескі философия беріледі дейді. Сол сияқты ескі философияны қайта нету керек. Жаңарту керек. Қайта немесе жаңа философияны алмастыру керек, немесе қайтадан жаңарту керек деген осындай мәселелерді айтады жаңа Бекон. Сөйтіп Бекон сол эмпиристік осы бағыттың өкілі болды жаңа. Яғни ғылымда дамытуда. Ал енді оған қарама-қарсы бағыт ұстанған ол Декарт болды. Декарт жаңағыдың оның несі кредосы ол мен ойлаймын, яғни өмір сүремін. Ол осы философия тарихында бірден бір дуалист соғысы болды. Ол екі субстанция бар деді. Әлемнің бастауында. Ол сән мен жан, екеуі бір. Ойлайтын және мына ұзындықтық материалды деп айтқан жаңа. Екеуі бір-біріне жаңа байланыссыз екі субстанция бар деп айтқан осы дуалист болады. Ол енді мынау өзінің методтар туралы ойларында мынау ол өзінің осы индуктивті әдіске қарсы дедуктивті әдісі қолданады. Ол қолданғанда былай дейді жаңағы, что бір нәрсенің объектін зерттегенде оны жалпыдан жекеге қарай жаңағы дамыту керек ойды, танымды жалпыдан жекеге қарай даму керек дейді. Яғни зерттейтін неден, әуелі неден бастау керек? Әуелі күмәнданбайтын нәрседен бастау керек дейді. Ал күмәнданбайтын нәрсеге қалай қол жеткізу болады дегенде, ол туа біткен жаңағы идеялар болады адамда. Ал туа біткен идеяға қалай қол жеткіземіз дегенде, ол жаңағы алтыншы неге сезімге жүгіну керек. Интуиция дейміз жаңағы, соған жүгіну керек. Ақылға емес, интуицияға жүгіну керек. Сонда барып туа біткен идея сені жаңағы ана күмәнданбайтын жаңағы нәрсеге алып келеді. Яғни анау зерттейтін нәрсе туралы күмәнданбай, қасқалып қалғанның бәріне күмәндану керек. Күмәнданбайтын нәрседен бастағаннан кейін оны жеке-жеке элементтерге бөліп тастау керек дейді. Содан кейін жаңағы оларды ретпен қою керек жаңағы элементтерді. И төртінші ереже, төрт ережесін айтады жаңағы. Ол солардың жаңағы буындарында ешқандай қалыс қалып қоймады, соны тексеріп шығу керек дейді. Міне осындай қарапайым әдістерді айтады. Сөйтіп жаңағы ол жаңа кезеңде басты проблема осы ғылымдарды жүйеге келтіру, методологиялық әдістерін жасау болды. Өйткені мына зерттеудің өзі осындай бөліктерден жаңағы субъект, объект, зерттеу жаңағы әдіс тәсілдер. Міне соны жасаған осы жаңа кезең болатын. Жаңа кезеңнің жаңағы зерттеу пәні адам және табиғат болды. Негізгі принципі ғылыми принцип болды. Идея да сол ғылыми болды жаңағы осы кезде. Сөйтіп адам жаңағы өзінің толыққан кемелдену шағына жетті. Жасөспірім бала ол орта ғасырлар болып болса жігіттік шақ деп қайта өрлеу заманын айтамыз жаңағы өзің кредесі жаңағы өзің ақылыңды өзің билей біл деген сөз. Өйткені анау жасөспірім бала өз ақылын өзі билей алмайды ақыл болса да. Ал қайта өрлеу ал мынау жігіт кезеңі енді ол өзінің нанын өзі тауып жей алатындай өзінің қолы өзінің аузына жеткен осындай кемелденген шақ болып есептеледі жаңағы. Рахмет.